Отбасындағы жанжал, көзге шөп салу, көп әйел алу, бедеулік. Сізге бұл туралы айту қиын, себебі ұят. Еліміздегі ең шыншыл жобада. Біздің студияда танымал ханымдар алғаш рет жүрек түбінде сақтаған сырын, ашылмаған құпиясын бүкпесіз ақтарады. Я делала ЭКО. Өтірік айтпай-ақ қояйын, таяқ жедім. Ребят, я видела трупы детей. Атақты да ауқатты қыз-келіншектер тек біздің бағдарламада өз шындығын жайып салады. Сіздер қателік пен өкінішке ұрынбас үшін өз тағдыр жолы жайында сыр шертеді. После того, как вот у меня случился уже третий выкидыш, после того, как он в очередной раз поднял мне руку, и я поняла, что за меня просто некому вступить. Как бы его любила даже, наверное. Тоқалы бар ма? Вот, иә, тоқалы бар. Табандылық пен табысқа жеткен жандарға тағдырынан сыр шерту ұят емес. Бір-бірімізбен ашық болайық, өмірімізге ғашық болайық. Осылай өмір сүрген ұят емес. Бүгін бағдарламада әнші Қарақат Әбілдинаның ағынан жарылуы. Косоглазая, кривоногая, страшная. Енді менің адресіме айтылмайтын әңгімелер айтылып. Мінсіз көріну үшін әнші қандай құрбандыққа барды? Қыдекеңе айтпай, концертіме 10 күн қалған күні мен сол Салтанат неге сақинасын Қарақатқа шешіп берді? Қазақтың ырымы ғой. Оның өмірі керемет. Осы әнші туралы көрерменнің көбісі дәл осылай ойлайды. Бірақ бұл рас па, өтірік па? Біздің бүгінгі кейіпкерімізге не туралы айту оңай емес. Десе де ол бүгін осында менің бүгінгі кейіпкерім, еліміздің сүйікті әншілерінің бірі Қарақат Әбілдина. Сәлем, Қарақат, қош келдің. сәлем. Мен әуежайда ылғи сені есіме алым, өйткені бал-бала деген жерде әдемі қуыршақтар сатылады, жалпы ойыншықтар. Осы идея, нақты Қарақат деген қуыршақ шығару идеясы қайдан пайда болды? Екінші ұлымыз бір жасқа толмаған шағында жаңа жылға бір көңілді ойыншық сыйлаған болатын достарымыз. Ағылшынша ма, қытайша ма, білмеймін, бір түсініксіз тілде шыңғырып ән айтады, тез-тез қимылдайды. Ал бала, бірге толмаған балаға ол ұнады. Сонымен бірге көңіл көтерді, ойнады. Сол арқылы әкесіне ой салды. Менің балам түсініксіз тілдегі сапасы төмен, қарап отырсаңыз, ойыншыққа кәдімгідей қызығып, қолынан тастамай, соның айтқан әуенін ыңылдап айтып жүр. Неге мен бұл ойыншықтарға қазақша сөйлетпеймін? Неге бұл ойыншықтар қазақша ән салмайды деген ой келді. Бір жағынан Қыдырәлі бәлкім сенің бала кезіңдегі арманыңды орындағанда шығар, өйткені 16 баласы бар отбасында өстің, қуыршақ болу мүмкін емес ол кездерде. Ойлаш? Дұрыс айтасыз, бала кезгі арманымды да орындады деп, ол әңгіменің де жаны бар. Әлі есімнен кетпейді. Менің өзімнен 18 жас үлкен апайым тұрмысқа шыққан кезде мен нағыз қуыршақ ойнайтын жаста едім. Сол кісінің тұрмысқа шыққан үйлену тойында, тек қана үйлену тойларда машинаның алдына үлкен қуыршақты отырғызып қоюшы еді, есіңізде ме? Иә. Сол қуыршақ шіркінай менің қуыршағым болып мен алсам екен деген арман менде болатын. Үйлену тойына әдетте алмайтын біздерді. 4-5 машина болып, жеңіл машинамен құдалар керемет киініп тойға жиналып жатқан кезде, әрине мені бармайсың деді бірден. Бірақ мен өте барғым кеп тұр, алдыма мақсат қойдым, жаңағы қуыршақты мен алуым керек қайтсем де. Барлығы жиналып шығып жатқан кезде мен ағамнан өтініп сұрадым. Ол кезде Жигули деген машинамен жүретінбіз. Сол Жигулидің артындағы багажникке мені жатқызшы, білдірмей. Үстімнен бір материал ма бірдеме жаба сал.
сосын біраз ауылды жерде тұрамыз ғой, трассаға шығып біраз жүргеннен кейін мен өзім тепкілеп бар екенімді білдіремін, яғни сондай бір амал, айла ойлап тауып, мені ағам сөйтіп жаңағыдай багажникке жатқызып, сол мен қалай жоспарладым, солай болды. Жарты жолға дейін әбден шыдап бақтым. Сөйтіп жарты жолға шыққан кезде жақсылап тұрып, тепкілеп, белгі беріп, ол кісілер шошып, мынау не сұмдық деп тоқтатып багажникті ашса, мен ой қуғызай, ай алла деп жағаларын ұстап. Нешедесің өзі? Мен 5-те болуым керек. Сөйтіп қалаға жеттім, арманым орындалды, көздеген мақсатыма жетіп, апайымның ұзатылу үлкен үйлену тойындағы жаңағы машинаның үстіндегі үлкен қуыршақтың ең алғашқы менің қуыршағым, ол есімнен еш уақытта кеткен емес. Сен мысалы қазір көп балалы анасың, амандық болса, мен де көп балалы анамын. Тәуба. Тәуба, Құдайға шүкір. Бірақ енді біздің аналарымыздың жолы мүлдем ерекше, оларда 12-17 балалар болды. Мысалы, сіздің отбасыларыңызда Мен 15-шісімін. үйде 16 бала. Иә, менен кейін сіңілім, яғни 16 құрсақ көтерген менің анам, батыр ана. Көз тіріміз енді әрине азбыз. Қалай жеткізді? Менің анам сол 2 енені бақты. Және де жаңағыдай мінезді, адуынды, абыройлы азаматының жағдайын жасады. Жылда дүниеге әкелген баласын есептеңіз оған. Және де әлі есімнен кетпейді 13 сиыр таңертең кешке мөңіреп келіп тұрады. Олардың сауы. Және де бие, 15 шақты бие сағат сайын сауды елестетіңіз көз алдыңызға. Сен анаңа қалай көмектестің сол бала кезіңде? Тезекте тердім. Шыжыған 40 градус ыстықта мысалға қолыма қапшық алып алам, содан кетем. Әдемі кептірілген тезектерді теріп, және де қыс болса қи оямыз. Мысалы, қи ою деген ол қандай жұмыс? Мысалға, ол нағыз білектің күшін талап ететін ер азаматтың жұмысы ғой. Қатты соны бара ойып тастамасақ та, соның шетінде тасып, ағаларыммен жағаласып сонда жүрдік мысалға. Сол сияқты сиырды өріске айдап тастау, одан айдап алып келу. Сауасың ба? Міндетті түрде мен өзімнің 4 сиырым болатын. Сол 4 сиырды жақсылап тұрып, идіріп, үлкен 2 фляг сүт сауып алатынмын. Соны сауып болғаннан кейін түннің 1 уағына дейін сепаратор, бұрынғыдай қазіргідей электричество емес, бәрі қолмен айналдырып отырып үлкен кастрюль қаймақ жинаймын. Ертеңінде ол қаймақты жақсылап тұрып айналдырып май жасаймын. Сол ауылдың сол керемет тірлігі, керемет өмірі қазір көзімді жұмып етіп ойлаған кезде сағынам кәдімгідей. Қарапайым Қарақат белгілі танымал Қыдырәлі Болмановпен танысты. Иә. Саған қалай көзі түсті? Мен консерваторияның 1-ші курсына түскенде жасым 18-де болды. Сол жылы 1-ші желтоқсан Қыдекеңмен танысқан күнімді, сағатымды, әрбір сәтім есімде. Мейрамханада біздің жерлес ағамыздың бір мерей тойы өтетін болды. Сол жерге мені домбырамен ән салуға тәтеміз, ағамыз екеуі жетектеп мейрамханаға алып келді. Бір кезде тойдың ортасына қарай қазақ эстрадасының жұлдыздары, осындай АБК тобы бізде қонақта қош келдіңдер деген кезде барлық залдың орындарынан тұрып қол соғып қарсы алған есімде. Сол орыннан тұрып қол соққан жандардың қатарында мен болдым. Сөйтіп ол кісілерді маған қарама қарсы орындыққа жайғастырып отырғызды. Сөйтіп жұлдыз ағаларыма бір жақсылап қарай қояйын десем, қарағым кеп баратыр енді. Жақыннан бірінші рет осылай әдетте экраннан тамашаладық әндерін, клиптерін көріп тамсанып жүрген кезде, мына жерде енді менің қарама қарсымда отырғаннан кейін бетіп қарай қояйын десем, қайта-қайта Қыдекең маған қарап отырғанын бетіп сезіп отыр. Сезгенде бір жанарымыз түйсіп қала береді. Мен ұялып қалам да қайтадан жанарым төмен түсіремді отырам.
сосын шамалы уақыт қайтадан қарайын десем, қайтадан екеуміз көз қарасымыз. Тіпті сосын енді ұяла бастадым. Сөйтіп отқан кезде, ал енді алдарыңызда ән салатын консерваторияның 1-ші курс студенті, Жаңарқаның қызы деп мені хабарлап жатыр. Сол кездегі қысылғаным-ай, анандай жұлдыздардың алдында маған ән берген нес деп ыңғайсыздансам да, қолыма домбырамды алып жіберіп, халық әнін Сарбидайды айтқан болуым керек. Біздің ауыл текшенің деп тұрып, ой, бір салдым әнге, бір Алла тағала қолдап, дауысым да кетті, шарықтап, былайша айтқанда. Әлі есімде сондай бір жай ғана қара көйлек үстімде, шашым ұзын, өрілген, қазіргідей баттастырып бояу дегенді білмейміз. Бәрі табиғи, сондай антракт кезінде. Ол маған дауысың әдемі екен, қарындасым деді. Сол кезде рахмет аға, мен консерваторияның 1-ші курсына түсіп жатырмын биыл. Мен де Жаңарқаның қызымын, сіздің жерлесіңізбін деп бір ауыз таныстық, сосын бірден маған мен сені шығарып салсам бола ма деді. Жоқ аға, мені осы жерге тәтемен аға алып келген, сол кісілер өздері жеткізіп салады. Сөйтіп айтып едім, жарайды, онда деп маған визиткасын берді. Керемет, ол кезде визитка ұстау, ол жерде телефоны жазылған, тілек жазылған, қолы Пейджер жазылған. Мынандай бір керемет суретімен ананы қолыма ұстатқан кезде, жарайды, рахмет деп, сосын адресіңді білсем бола ма деді. Сотовый телефон жоқ ол кезде, пейджердің уақыты, дұрыс айтасыз. Сосын ұялсам да біраз кідіріп тұрып айттым, енді мен консерваторияның жатақханасына енді орналасқан едім дедім. Консерваторияның жатақханасы жақсы деді, жақсы қарындасым, айналайын деп жұлдыздар кетті. Бір сағаттан кейін мені тәтемен ағамыз жатақханаға жеткізіп тастады. Сөйтіп жатақханаға келсем, менің бөлмемдегі 2 қызым мені күтіп отыр. Бөлмедегі біздің табыскері де барлығы мен болатынмын. Сөйтіп, олар мен емес, менің 2 пакет толтырып әкелген тамағымды күтіп отыр. Сарқыт, тойдан сарқыт. Сөйтіп, көңілім деген енді керемет ғажап күй кешіп, қыздарыма әңгіме айтып жатырмын. Қыздар, мен осылай Қыдыр Әлболмановпен таныстым. АБК тобы келді деп. Сөйтсем, қыздар сенбейді, мінекей мынандай визиткасын берді десем, қойшы бір жерден тауып алған шығарсың жерден дейді. Сөйтіп, әңгімелесіп, сарқыттан ауыз тиіп шай ішіп отқан кезде коридорда қарақат деген дауыс шықты. Енді мен шын мәнінде енді орналасқам жатақханаға, мен басқа қарақаттар бар шығар, отыра бердім. Әлгі дауыс қатты шықты. Қарақат деп бірнеше рет. Сосын мен жайлап басымды шығарып едім. Жоғары курстың қыздары болу керек. Орысша сөйлеп тұр екен. Ты что ли қарақат деді маған. Сосын да деп едім. Ну-ка, подойди ко мне деп маған шақырды өзіне. Барып едім. Саған Қыдыр Әлболманов кім болады деді бірден. Өзім шошып кеттім, қыздарға әңгіме айтып отқанымды естіп қойдым, не нәрсе деп. Сөйтсем, ағам дедім. Шасып қалдым енді. Сөйтсем деген, брат, ну ты познакомь нас деп сөйдеді. Сосын бір кезде, ладно дедім. Өзім аң-таң болып тұрмын. Сөйтіп тұрған кезде, ну, брат тебя ждет внизу деді. Сөйтсем, біздің жатақхананың Абайы жағынан ол кісі келгенде, кез келген 1-ші желтоқсан ғой. Жаңадан жауып атқан қар есімде. Соны жинап, кез келген терезеге лақтыра берген ғой. Қарақат шақырыңдар, сағат түнгі 12. Деген романтика. Мен жатақхананың келесі бетіндегі бөлмеде тұрам. Сөйтіп, астына түсем, шын мәнде Қыдекең тұр. Үстімде халат, сыртынан жай пальтомды бетіп, ілесе алып астына түскен. Сөйтіп, аға, бізде қазір жатақхананың есігін жауып қояды, содан кейін ашпайды дедім. Бұл жерде өте қаттал, тәртіп деп әңгіме айтып жатсам, әлесіне кетпейтін сөз. Қарындасым, кез келген есікті, кез келген уақытта ашқызамын. Оған уайымдама, жүре ғой деп маған сыртқа машинаға қарай шақырды. Сосын мен айттым,
аға сағат 12 болды ғой деп өзім іштей тағы қорқып тұрмын. Сөйтсем, дос отыр екен машинеде. Сөйтіп машинаға енді жай отыра тұрға шығар деп, мен үстімде халат екенін көрсетіп былай. Сонымен не керек? Машинаға отырып едім. Сол жерде жақын арада Абайдың бойында Шаған деп жазылып тұратын бір сол уақыттың, яғни 96 жылғы уақыт жылы сол Шаған бір керемет жер болу керек енді. Үсті дискотека, асты тамақ шетін мейрамхана ма. В общем, сол жерге мені ертіп барады. Аға, менің үстімде халат десем, ештеңе етпейді қарындасым, ешкім көрмейді. Содан досы бар, үшеуміз кірдік, ұялсам да енді пальтемен кірдім. Сөйтсем, вип залда дастархан жайып қойған екен. Өзіміз оңаша. Сөйтіп халатпен қызық отырып, танысып. Содан кейінгі сол іздеулер, сол келісі жиілеп кетті. Үйлену туралы ұсыныс қашан түсті? 3 жылдан араласып 4 жылға аяқ басқан жылы. Яғни мен консерваторияның ең соңғы курсында. Бір ерекше жасаған шығары? Иә, екеуміз Көктөбеге көтерілдік. Қаланың барлық алақанымыздағыдай жарқырап тұр. Түннің іші, енді кешкі уақыт, қараңғы батқан. Екеуміз ғана, және де шырақ жанып тұр да алдымызда. Жазғы бір жып-жылы уақыт. Сондай әңгіме айтып отырмыз бір кезде. Қақат деді. Мен шешім қабылдадым. Мәңгілік өзімнің жарым ретінде. Сенің менің өмірлік серігім бола алатыныңа менің көзім жетті. Оған осы біздің таныс болған 3 жыл өміріміз куә. Сондықтан біз екеуміз үйленеміз деді. Мен ән жерде кәдімгі үйленейікші, ойланасың ба деген емес, екеуміз үйленеміз. Яғни ол кісі шешімді қабылдады түбегейлі. Сенің ойың болды ма, осы Қыдырәлінің арқасында мен танымал болам? Жоқ, мен соншақты бала болдым, мен көп нәрсені, мен үшін тіпті біздің үйлену тойымыз жүріп атқан кезде, мен үшін осының барлығысы бір қойылым. Сол қойылымдағы мен бір негізгі үлкен құрметті қонақ, соны тамашалауға келіп отқан сияқты. Мына болып атқан әрекеттің барлығысы біздің тойымыз ба, не нәрсе, бір ғажайып ертегі әлемі дейді ғой. Сонда ертегі әлеміне түсіп кеттім мен. Мен өзімді, міне бүгінгі сәттен бастап әйел екен мынау. Екеуміз ерлі-зайыпты екенбіз ау деген нәрсенің бәрі кейіннен сезіле бастады. Қашан сезіле бастады? Ол сезіле бастағаны әрине нағыз өміріміз басталған кезде. Ол кісі мысалға нағыз қайнаған гастрольдер басталды, кетті. Менің жалғыз көзім бозарып, таңның атысы, кештің батысы үйде жалғыз түндер, жалғыз күндерді өткізген кезде, ал енді ғана тұрмысқа шыққан, мен үшін бұның барлығысы өте оңай болған жоқ. Жастығым, былайша айтқанда көзімнің жасыма шылқылдап тұратын. Өткізіп алмаңыз. Қыдырәлі Болмановтың өзгені сүйіп қалғаны рас па? Мен жылап қарсы алдым Қыдекеңді. Бұлай жалғасуы мүмкін емес. Олардың отбасын құруына кім қарсы болды? Косоглазая, кривоногая, страшная. Енді менің адресіме айтылмайтын әңгімелер айтылып. Уақыттар болды. Оның арасында оның поклонницалары, өте өнерін өзін сүйетін қыздар түні күні маза бермей, үй телефоны ол кезде сотовый жоқ. Мен өшіріп тастай алмаймын, өйткені Қыдекең гастрольде жүргенде кез келген уақыт амандығымды білгісі келіп звондап қалған кезде мен ондай күмәнді түсіргім келмейді. Сол кезде мына телефон маза жоқ. Түн демейді, күн демейді круглосутки. Бүкіл қала білема не нәрсе. Сонда әртүрлі маған косоглазая, кривоногая, страшная. Енді менің адресіме айтылмайтын әңгімелер айтылып. Қайдан ғана ол саған үйленді? Айдан ғана сен шықтың? Ты кто такая? Менің жеті атамның бәрін тазалап, неше түрлі сөздерді айтқан кезде орысша, қазақша, енді ұрысып, ұрыспай, жылап,
неше түрлі үйіміздің есігіне неше түрлі жаңағыдай запискалар, есікке помадалармен сүйіп кетеді. Жаңағыдай тіпті кейбір күндер болды, мен есікті ашып таңертең шығайын десем, бүйтіп кеп сол есіктің алдында кеп ұйықтап жататын қыздар болатын, есігінің алдында. Сондай жағдайлар болатын. Сол кезде мен шошынатынмын. Сөйтіп бір күні гастрольден келгенде мен жылап қарсы алдым Қыдекеңді. Айттым, бір демесін шешейік, бұлай болмайды. Бұлай жалғасуы мүмкін емес. Көзім ісіп кеткен. Қыдекең азамат, не болды қақат? Осылай, маза жоқ. Қорқам, мынандай өмір, мынау енді тіпті қиын екен. Тіпті айлап көрмеймін күйеуімді. Кетет гастрольден гастрольге. Тек қана келіп киімін ауыстырып, киімін өзгертіп ауыстырып алады да қайтадан жолға шығады мысалға. Соның барлығысы маған қатты әсер еткен болу керек. Бірден түсіндім. Пәтерді сатылымға қояды. Ертеңінде біздің тұрып жатқан пәтеріміз сатып алып кетеді. Жаңа пәтерге көштік. Сол пәтерде телефон, адрес барлығы ауысты әрине. Құлақ тынышталды. Өмірге ұлымыз келді. Бақытымыз еселене түсті. Жайлап бақыттың, шаттықтың дәмін сезе бастадым. Сөйтіп адамға мен түсінгенім сабыр керек екен. Төзімді бола білсең, сабырлы бола білсең, барлығы өз орнына келеді. Сен Қыдырәліге күйеуге шыққанда Қыдырәлідің басқа отбасы болды. Бірінші көтерген шаңырағы туралы, үйленгені туралы ешқандай бүкпесіз, жасырынсыз өзі қалай бар солай әңгімелеп берді. 1,5 жыл мен онымен тұрдым деді. Біріншіде мен жас болдым деді. Артымнан ешкімге де жасырын емес деді. Қыздар лек-легімен жүгіріп, осы артымнан өзімде білмеймін дейді, бір керемет алып баратқан бойымда жоқ, немде жоқ осы, бірақ қыз әйел затына бір құмартқан бір жігіт болдым дейді. Енді оны шет жағасын өзімді көрдім, көзім жетті ғой. Және де сөйтіп жүрген бір қатты мені сүйген қыздардың бірі сондай балалықпен, былайша айтқанда жатақханада шалалықпен, бір толыққанды сезіммен бір махаббат болып үйлендім деуге келмейді. Бұл таза балалықпен, шалалықпен болған жағдай деп айтты. Соның нәтижесінде біз ұзақ тұра алмадық деді. Өмірге бір бала келді, бірақ 40-нан жетпей шетінеді деді. Ал мені ұстаған сол бала ет деді. Өйткені ол сол аяғы ауырланып шыққан болу керек. Сөйтіп баланы дүниеге әкелгеннен кейін, ал Қыдекең өте балажан. Сол бала мені ұстаған еді дейді. Бірақ та сол баламыз солай болды. 40 күннен кейін шетінеген болу керек. Содан кейін біз бірден ажырастық. Оған ажырасуға себеп болған. Біріншіден ол жаңағы әйел орысша ойлайтын, орысша тәрбие көрген қыз екен. Ол менің көңілімнің қошын еш келтірмеді деді. Ал енді өз аузымен осының барлығын айтқан азаматқа мен енді бәленбай жыл, енді ол маған дейін тіпті 20 жыл болған нәрсені мен неге қазбалауым керек, мен неге оны әңгіме көтеруім керек, мен жалпы оны неге есім алуым керек. Жалпы Қыдырәлі туралы біреу келіп саған бір өткеннен бір әңгіме айтса, демек сен оған назар аудармайсың, сұрамайсың. Маған ол әсер етпейді. Ең жақын құрбыларым деп, өзіңнің құрбыларың бар ма? Кімдер деп есептейсің? Мәдина Садуақасова, Жорабаева, Алтынай, Гүлнұр, Айгүл Иманбаева. Енді сөйтіп тізе берсеңіз Ақботасы бар, жаңағы Тамара, Маржан Арапбаева. Енді тізе берсеңіз қазір біразы шығады. Экранға назар аударсың. Жақсы. Бір 3-4 жыл бұрын біз бір үйде тұрдық. Астанада бір үйдің ішінде әртүрлі пәтерде тұрдық, бірақ ол кезде біз араласқан жоқпыз. Бірақ кіріп шығып көріп жүретінбіз. Мен оны көріп жүретінмін. Енді оны қарақатты бәрі көреді. Мүмкін ол мені байқамаған шығар ол кезде. Балалар кішкентай, соларды балабақшаға тасып, өзі жүгіріп концерттерге дайындалып жүрген. Аяғы ауыр болатын сол кезде осы Айсұлтанға. Менің де аяғым ауыр болатын. Екеуміздің де ұлымыздың аты Айсұлтан.
ол да бір кездейсоқтық деп ойлаймын, білмеймін. Кейін естідім, ол да Айсұлтан қойған екен, біз де солай деп қойдық деп. Бір шай ішуге барған кезімізде, ең бірінші бардым, ең алғаш барған кезімде, қасымда Қыдекең отыр, сонда әңгіме бала-шағаның төңірегіне ауып кетті. Үлкен ұлы, менің үлкен қызым, сол екеуі бір-біріне ұқсайды деген әңгіме басталды. Неге? Боси айымға ұқсайды, осы түрлері, сырт келбеттерінде бір ұқсастық бар. Күліп айттық, Қыдекең де күліп отырды. Мүмкін бір-бірін тауып қалатын шығар солар деп. Қосылып жатса, кәнеки, сендерде құдаларың болса деп, ол жай ғана күліп айта салды. Содан ой, онда болды, бүгіннен бастап екеуміз құда боламыз. Қыдекең екеуміз жай әзілдеп отырғанбыз. Құдағиым, менің құдағиыма дұрыстап шай құй Қарақат деп, оны бар өзің жүгір, өзің құй шайды, ана тамақты өзің салып алып кел. Кәні өзің қойып бер деп, сондай прям енді әзілдеп, бірақ әдемі айтып отырды. Содан ойнап отырғанбыз. Сол кезде қасыма Қарақаттың 3-ші ұлы келді. Сол мені айналсоқтап, менің қасымнан шықпайды. Бір кезде тарелкеге салып, жаңағы бананды адамның денесі қылып, оның басына мандарин ба, апельсин ба, оны бас қылып қойыпты. Сосын жаңағы алмадан ба қол жасаған, аяқ жасаған, кәдімгі тарелкеге сурет жасап алып кепті маған. Әдемі бір бейне жасап алып кепті. Сөйтіп қасымда Мақпал деген құрбым отырған, сол айтты күліп, мынау жағымпазданып жүр. Менің ойымша сенің күйеу балаң Қарақаттың үлкен ұлы емес, осы болатын сияқты деп. Ал менің қызым екеуі қатар. Имаш сол кезде 6-да болса, менің қызым 5-те болған. Содан Қыдекең де күлді. Мынау енесінің қасынан шықпай жүрген сияқты. Әй, осы Имашты алсаң қайтеді деп. Жақында менің осы Астанада туған күнім өтті. Сол жерде Қарақат маған құдағи жүзік салды қолыма. Арнайы, кәдімгі зергерге жасатқан, үлкен, қазір қолымда жоқ енді. Ресми түрде құдағи болдым сонда Қарақаттың. Содан мен де тағуым керек болды. Мен де енді құлағымда тұрған нәрсені алып таға салдым Қарақатқа. Енді ақыры біздің ниетіміз солай, біздің ниетіміз түзу. Бірақ біз балаларға қолға салмаймыз. Екеуміз солай келістік. Бұл әңгіменің астарында қазақтың дәстүріне деген үлкен махаббат. Соны қазіргі таңда осы заманда жаңғыртайықшы, көрсетейікші деп жүрген ниеттен ғана туған жағдай. Балаларымыз әлі бөпе, кішкентай, бізге бұндай әңгіме айту әлі ерте. Дегенмен де бесік құда деген аттына лайықты біздің осы арамызда бір-бірімізге деген адами бір болады ғой, ішкі жан дүниең тартылып тұрады. Сондықтан да Егер балаларың шынымен де бір-бірін сүйіп жатса, нұр үстіне нұр. Ал біздердікі таза дәстүр жаңғырт. Бізде Инстаграмнан келетін сұрақтар бар. Өз қолданушыларының сұрақтарына назар аударсақ. Иә. Бұл сұрақты қойған адамның әу баста ниеті түзу емес. Ниеті түзу емес адам әртүрлі сұрақты құйтырқылатып қояды. Мысалға, менің азаматым өзінің басынан сөз асыратын азамат па? Былай қарап отырсаңыз. Ол кісінің болмысы, өзінің табиғаты соншалықты әйел затына, мен егер ол кісінің өмірде сөзін бөле беріп, аузын жаба беріп, алдына шыға беретін жан болсам, мысалға, біз осы күнге бірге жетер ме едік? Олай өмір сүруге бола ма жалпы? Олай болса, келесі сұраққа назар аударайық. Мен қазір сіздің алдыңызда отырмын, мен жасым 38-де. Мен қалай маған табиғат не берді, сонымен отырмын мен. Мен әлі ешқандай ондай ботекс дегенді тіпті ұялып отырмын сізден сұрауға. Мен айтып бере аламын не екен. Мен де сенің алдыңда отырмын, менің жасым 41-де. Менің де бетімде ештеңе жоқ. Бірақ кезінде бір рет мен ботекс жасатам деп барғам. Астанада ол болмады, осында жасатып көрмек.
диспортпен сол бір түрі. Мына нервілерін қатып қалып күлген кезде әжімін көрінбейтін. Онда мен сізге күлкілі жағдай айтайын. Мені алмайды екен. Дүнияда 0,3% адам бар екен, ботокс соларды мүлдем алмайды. Мен сол адамдардың ішіне енген екен. Ботокс деген диспорт болатын болса, ондай жағдайды мен сізге бір қызық әңгіме айтайын. 2005 жыл менің ең алғашқы сольный концертім. Таза оркестрмен тірілей концерт берем деп дайындалдым. Жалпы сахнада оны өзіңіз де байқаған шығарсыз. 1-2 әннен кейін мен шылқылдаған тер болам. Сахнаның мысыма, мынау қалай толқисың, қобалжисың, халықтың мысы, мынау жарық, мынау үстіге киген костюм, айтылып атқан ән, сезімге бергіштік па, білмеймін, әйтеуір біреу екінші, үшінші әнді айтқан кезде былай, мына жерден міне былай, жаққа макияждың үстінен бәрін ағат, бейтіп, сүртіп, кебі сөйтетінім рас. Бұл 1-2 әнді айтып шығып кетпейсің, бұл сольный концертің сенің. Яғни сен сахнада 2,5 сағат тірілей оркестрмен халықтың алдына жұмыс жасауың керек. Бірінші менің концертім. Сол кезде Құдай-ау, мына проблемамнан мені құтқаратын тәсіл бар ма жоқ па дегенде диспорт жасатып тастаңыз деді маған. Диспорт неткенде терлемейді екенсің. Мен айтам, маған керегі съемка кезінде бетіме тер ақпаса екен, макияжымды бұзбаса екен. Прямо бір әп-әдемі концертті дұрыс түсіріліп, түрім дұрыс болса екен, не істесем дегенде жаңағыда диспорт деп кеңес берді. Қыдекеңе айтпай, концертіме 10 күн қалған күні мен сол диспортқа барам. Өзім қатты ұғып тұрған жоқпын қайда келгенімді. Главное маған айтты, терлемейсің деді. Жарайды. Ой, қандай супер, қандай керемет дедім де бардым. Алдады ма? Содан мына жерден бастап бәрін салды, маңдай, бәрін салды, диспорт салып берді, все, үйге кеттім. Бір күн өтті, 2 күн өтті, түк болмаған сияқты. Концертім міне басталады, ертең менің концертім деген күні сіз менің түрімді көрсеңіз. Қарақат неге өз концертінің шырқын бұзды? Прям маңдайым бәрі түсіп кеткен. Сұмдығыңыз, это ол не то слово. Қапы қалмаңыз. Бүгін ел күткен Қарақаттың сенсациялық жаңалығы. Мен жалпы бұл жаңалығыммен ешқай жерде бөліспегенмін. Анау диспорт қатқаннан бүкіл көзім бұлай түсіп кеткен. Қатып қалған осылай бұл. Прям маңдайым бәрі түсіп кеткен. Сұмдығыңыз, это ол не то слово. Түскен. Мені прям осылай. Ужас. Мен содан ауырып қалдым. Менің өңім де қашып кетті. Мен емес түрім. Көзім боса болмаса көтерілмейді, қасым көтерілмейді. Қазір жұмыс жасап тұр ғой. Көтерілмейді. Түсіп кеткен. Сөйтсем ол деген жақсылап тұрып салған ғой. Визажист мені түсінбейді. Қарақат, мен сізді боялай алмаймын. Мына түріңіз не болып кеткен сіздің? Оларға айтып отқан жоқпын, что мен ондай жасаттым деп. Күйеуіме де айтқан жоқпын, ешкімге айтпам. Сұрақ қоймаңдар маған, бетімді боя болды, қазір концерт деймін. Өзім отырым, настроение бәрі құрған. Сонда концерт басталды. Мен сахнаға шыққаннан халық мені танымайды. Көзім түсіп кеткен. Ана байғұс визажист әрең дегенде бірдеме бояған болды көзімді. Бірақ ол бояуы мүлдем жарасып тұрған жоқ. Сол записті көрсеңіз енді таң қаласыз ғой. Содан бері мен жаным түршігет анандай. Бірдеме диспорт, жаңағыдай ботекс деді ме? Енді сұмдық жағдай анау. Сонда концерттің ортасына қарай, мына жерінен ақпаса да мына жағынан аққан тер кеп түсті ғой. Сонда айтым, ой, мына мойын ақыры ақты. Тірі организм болғаннан кейін менікі де ақымақтық екен, білместік. Егер ботекс дегеніңіз сол болатын болса, оны көргенмен. Содан бері рахмет айналайын дедім ғой. Келесі сұраққа назар аударсақ.
5 уақыт намазым бар. Мені қорғайтын да, мені өзіме өзім сенім ұялататын, тазалайтын, қуансам қуанышымды, оңайсам ішкі жан дүниемді бір ақтарып, өз әлеміме ғана түсіп, сол әлемде жыласам жылап алам, сұрасам сұрайым деген сияқты өзімнің жеке бір тамаша бір өзімен өзім болатын бір әлем, ол сол жай намаздағы сәждедегі тілегім. Сол арқылы мен үнемі өзімді жақсы сезінемін. Сен анаңды қайталап көп балалы ана боласың ғой, амандық болса, қанша бала туғың келеді жалпы? Енді ондай нәрсені жоспарлау кішкене дұрыс емес шығар деп ойлаймын. Бәрі Алланың қолында. Сондықтан да егер Алланың сыйы берілген болып жатса, одан бас тартпаймын. Мәселе баланың санының көптігінде емес. Мәселе сол дүниеге келген балаңды қалай тәрбиеледің. Қалай өмірде сен жолға салдың. Осы мәселе мені көп мазалайды. Сенің 4 ұлың бар. Инстаграмда да барлық қыздарың, достарың да бәрі де жазып жатады, халықтың өзі тілеп жатады. Ендігі бөпең қыз бала болсын деп. Айтқандар келсін. Тілектеріңізді Алла қабыл етсін. Сондай жаңалығым болып жатса, мен де қуаныштымын. Ол менің де арманым. Қыз бала арманым. Әрине. Қай ана қыз баланы армандамайды? Қаншама сахналық әдемі киім әшекейлерім бар. Үйге кірген кезде қыз баланың өзімнің әлеміме кірем ғой. Гардеробыма кірген кезде, шіркін-ай, мынау үкілерімді, мынау тамаша зергерлік, қол өнер бұйымдарымды аманаттап табыстайтын қалайша менің қызым болмайды деп қоям. Менің білуімше, 3-ші балаңнан кейін қыз туам деп есептеп те дайындалып та, бірақ балаңды түсіріп алдым. Сондай бір жағдай болған, Ол деген не деген сөз? Алланың жазуына, бұйрығына қарсы келме, пендем. Мен білем, берем ба саған қызды, бермеймін ба? Деген нәрсе сияқты көрінді маған. Біздің бағдарламамызда нумеролог бар. Сенің кім екеніңді білмейді, жалпы біздің кейіпкерлеріміздің тек қана туған күнін, айын, жылын алады да, сол бойынша бір сипаттама жасап береді. Экранға назар аударсақ. Аударайық. Наша героиня родилась 6 апреля. Чем интересно в нумерологии? Тем, что в жизни многие вещи она получает ответы через свою интуицию. У нее информация и через сны приходит, также и обычная бытовая интуиция на людей очень хорошо работает, она прекрасно в людях разбирается, она очень хорошо их чувствует, она может ситуацию полностью разложить именно через интуицию. Но она подвержена часто каким-то внутренним колебаниям и сомнениям в принятии решения. Это человек, который не сразу принимает решение, она действительно должна как-то все обдумать много раз, даже посомневаться где-то и уже потом принять правильное решение. Интересно также, что в этой нумерологии исполнение мечт происходит, и как-то вот у нее иногда даже быстрее, чем у других людей. Число удачи у нее 8, что в принципе по нумерологии всегда отвечает за успех и за удачу. Поэтому ей, конечно, эти 8 приносят очень много интересных вещей. У нее сейчас год очень интересный. Вообще этот год приобретений и каких-то больших изменений в жизни. Такие периоды в жизни называются подарок судьбы. И в данном контексте, конечно, здесь 2 варианта выходят очень очевидные. Это либо приобретение недвижимости, либо рождение ребенка. Ой, қалай тамаша айтты, Қазір аяғың... Аяғым, Күшті айттың. Жайлап, бұйырғаны 5-ші бөпемізге. Мен жалпы бұл жаңалығыммен ешқай жерде бөліспегендімін. Сіздің бағдарламаңызда енді ұят емес деп жазылып тұр. Бұл жағдай ұят емес шығар, айтайын. Бісміллә деп 5-ші бөпеме күтем бе, болады ма деген ниетте жүрмін, бұйырса. Күтіп жүрмін, былайша айтқанда. Қыз баланы қаншалықты күтіп жүргеніңді бәріміз білеміз. Халқымыз әрине тілектес. Мен де ырымдарға сенетін адамдардың бірімін. Өзім көп балалы ана болған соң 3
қыздың анасы болған соң, неке қолымдағы сақинамды саған сыйға тартқым келеді. Бұл менің деген саған ниеттес екенімнің белгісі. Қыз баланың анасы болды. Қазақтың ырымы ғой. Енді сіз Осыдан кейін қыз тумаса, ең әдемі, керемет. Не істейін? мінекей былай. Вау, керемет. Тағы жіберейін. Мынаны шешіп тастайын. Рахмет, Салтанат. Вау, мінекей. Менің әдемі сақ. Бір емес екі қыз туатын боласың, амандық болса. Амин айтқаныңыз келсін. Қандай күшті. Тамаша. Келгеніңе жалпы ашылып, жаңа бүкпесіз әңгіме айтқаның, сырыңмен бөліскеніңе көптен көп рахмет. Бір-бірімізге ашық болайық, өмірімізге ғашық болайық. Өйткені осылай өмір сүру мүлдем ұят емес. Ертең көретіндеріңіз. Әнші Мақпал Исабекова біздің бағдарламада бүкіл елге ұят емес деп айту үшін келді. У меня 2 детей. Поздравляю. Двойня у меня. Я их родила в Москве. Мақпалдың пластикалық ота жасатқан рас па? Эксклюзивно говорю, да, я сделала. Мұндай қадам жасауға не итермеледі? Песен писать не буду, клипов снимать не буду.